Бұл Қытайдың пошта қызметтері 80 миллиардтан аса сәлемдемені діттеген жеріне жеткізеді. Мемлекеттік пошта басқармасы осындай болжам жасап отыр. Өйткені пандемияға байланысты ел тұрғындары онлайн сауданы жиі қолданатын болған. Сәйкесінше тауарларды жеткізетін қызметтердің де жұмысы көбейді. Тілші әңгімелейді. Интернет арқылы тапсырыс беріп сатып алған тауарларды осындай көліктермен жеткізеді. Шамамен 3-4 күнде келеді. Дүкен жақын жерде болса, одан да тез жеткізеді. Жылдамдық курьерлік компанияға да байланысты. Қытайда осындай кәсіппен айналысатын фирма көп. Індетке байланысты олардың жұмысы қазір қауырт. Күніне 12 сағаттан астам жұмыс істеймін. Бойдақтар күнінде 3000 доллардан аса ақша таптым. Қарашаның 1 мен 11 аралығында 4 миллиард сәлемдеме жеткізілген. Тапсырыстың көбею бойдақтар мерекесіне байланысты болыпты. Қытайда 11 айдың 11 күні отау құрмаған адамдарға сыйлық жасау дәстүрі бар. Осы күнге орай көптеген компаниялар өз тауарларына жеңілдіктер жасайды. Сондықтан халық осы мүмкіндікті пайдаланады. Тапсырыс көп болғандықтан курьерлік компаниялар қосымша 400 мыңдай адамды жалдаған екен. Жыл сайын бойдақтар күні және жеңілдіктер арқылы сатылымдар кезінде кеңсемізде жұмыс істейтін қызметкерлер сәлемдемелерді сұрыптауға көмектеседі. Осы логистикалық орталықта күніне 800 мыңдай сәлемдемені өңдеуге болады. Біз оларды сұрыптайтын автоматтандырылған жүйені енгіздік. Сондықтан қызметкерлеріміз машиналардың жұмысын бақылайды. Бұдан еңбегіміздің тиімділігі артады. Алда әлі талай мереке мен жеңілдік жасайтын күндер бар. Сондықтан курьерлік қызметтер алдын ала дайындық жасап жатыр. Дариға Ташанова, Ботагөз Сырғабаева, Айгерім Сүлейменова, Хабар 24.